Шымкентте полиция қызметкерлері, құтқарушылар мен шенеуніктер кезекшілікке атпен шығады. Жауаптылар осындай тәсілмен енді тыйым салынған жерде шомылуды жақсы көретін азаматтарды ескертуге бел буған. Көлік жүре алмайтын жерге ат міндетті түрде өтетіні белгілі. Әкімшілік қызметкерлерімен, төтенше жағдай қызметкерлерімен және ішкі істер департаментінің қызметкерлерімен мынау шомылуға тыйым салынған орындарда рейдтік іс-шаралар жүргізілуде. Аптап ыстықта Шапырашты тұрғын алабының жағалауы жиналған тұрғындарға толы. Мұндағы қатты ағын да оларды тоқтатпайды. Жабайы жағажайдағы орнайтын тыныштық уақытша ғана. Тексерушілер кеткен мезетте шомылатындар қайта жағада жиналады екен. Қала тұрғындарын қатаң ескерткім келеді. Рұқсат етілмеген орындарда шомылуға рұқсат етілмейді. Осыны ата-аналар өз балаларын қараусыз қалдырмаса екен. Өйткені бізде қазіргі таңда күні кеше қаламыздың Абай ауданында оқиға тіркелді. 2006 жылғы бала Бадам өзенінде суға құлап қайтыс болған. Қазіргі таңда сот медициналық экспертизасы тағайындалды ол бойынша. Осы нәрсені біздер қолға алу мақсатында министрлік тарапынан, комитет тарапынан және де төтенше жағдайлар департаментінің басшылық құрамының өзінің жеке назарында. Өзеннің жағалауындағыларға тексерушілер жаднама таратуда. Онда тыйым салынған су айдындарында шомылу қауіпті екені ескертілген. Мұнда тиісті инфрақұрылым да, құтқару станциясы да жоқ. Еске салсақ, өткен демалыс күндері Бадам өзенінде 14 жастағы жеткіншек суға батып көз жұмған болатын. Болжам бойынша ол суға абайсызда құлап кеткен. Шынар Оразова, Ерлан Бексаидов, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.